Аудандық кітапхана оқырмандары. Бүгін бізде аудандық кітапханада қонақта өзіміздің Шалақын ауданы Сергеевка қаласының тұрғыны, біздің осы іс-шараларға белсене қатысушы тұрақты оқырманымыз, ашылғанда Жырсандық кітабының авторы Самат Ғабдуллин ағамыз келіп отыр. Осы кісі жайлы қазір жақсы танысып біле аласыздар. Бұл кісінің кітабын біз өзіміздің кітап сүйер қауымға насихаттап, оқытып, балаларға осы кісінің өлең жырларын насихаттау жұмыстарын жүргізудеміз. Аға міне сіз қош келдіңіз біздің кітапханаға. Барлық оқырмандар, барлық оқушылар сіздің осы кітабыңызды оқып танысты деп ойлаймыз. Енді сіз өзіңізді осы оқырман жұртшылыққа таныстырып өтсеңіз. Өзіңіздің осы шығармашылық жолыңызды, қалай осы жазушылық өнерді қалай бастадыңыз, неше жасыңыздан бастадыңыз деген сияқты. Қайырлы күн, құрметті қауым. Бүгін аудандық кітапхана қызметкерлері осындай әңгімеге қоңырауға шақырып, сіздердің алдыңызға келіп отырмын. Мен енді ақын деп айтуға болмайды, жазушы деп айтуға болмайды. Өмірдегі менің алған бетім ауыл шаруашылығы маманы. Сол енді мектеп қабырғасында оқып жүргенде әдебиетке құштар болдық. Ол кезде ұстаздарымыз Қағида Базарбаева, ол кісі Қазақстанға танымал әдебиетші болған ұстаздық өнерлі қайраткер. Одан кейін Құрмаш Баязит деген ұстазымыз болды. Ол да жақсы әдебиетші болатын. Ең соңғы жоғарғы сыныптарда оқып жүргенде Ермек Қоңырбаев деген ағамыз сабақ берді. Міне сол кісілердің тәлім тәрбиесі арқасында біз сол әдебиетке бір табан жақын өстік, қатар өстік деуге болады. Сол кездерде бір анда-санда бір табиғаттың көркіне қиялдаумен, сосын қай ақын болсын қыздарға өлең шығарудан бастайтын сондай да бір қасиетіміз болды. Сондай бір жыршымақтар жинала берді. Бертін келе сол біраз жиналып қалды. Енді соны бүгіндері сол осы зейнеткерлікке шыққаннан кейін жай жатпайын осыларды бір көтеріп, ақылда сайын кім не дейді, осылардан не шығады деп осы өзіміздің мынау өңіріміздегі белгілі ақын кезінде Алматыда бір кезде қатар оқығанбыз. Зейнолла Әкімжанов деген құрбымыз, соған барып жолықтым. Әлгі кісі олай ақтарып, бұлай ақтарып, бірер күн сол көзін жүгіртіп, мұнан ішінде құндылықты бар дүниелер көп екен деп жақсы баға берді. Одан Дәстен Баймұханов өзіміздің жерлес ақынымыз, оған да сол көрсеттім. Содан олар тұрып айтты, мынаны енді кітап қылып бастыратын жағдайға жетті, кітап қылып шығарайық деп сөйледі, ақыл берді. Содан ақылыммен оның үстіне және жай ғана өлең шығару емес, музыкадан да хабарымыз болғасын ән шығара бастадық. Сол бір 5-6 әніміз бар еді сол кезде. Сонда біреулер сол студенттік кездегі шығарған әндерінде мен жоқта сол сыртынан өздерінікі деп санап, аттарын айтпай ақ қояйын, сондай бір ұрлық жасай бастады. Сосын ойладым, осылардың бәрін осы кітапқа кіргізіп нотасын шығарып қойсам, сосын таласымыз болмас. Сондай пиғылмен сол
ағайындарымыз оқуымды шығаруға сол. Сөйтіп осы кітапты неге әкелдік? Мен содан берді әйтеру. Жаман болар, жақсы болар. Ақын болмасақ та сол ақын деп атап жұрттыңдары қолпаштап жатыр, онысына мұндар рахмет. Енді бұдан кейінгі өмірде жай қарап отырған жоқпыз. Сондай бір керемет музалықтың бәрі қалды. Бірақ сол өлең шыға қоятындай сол тақырыпта бола бермейді. Оған бір жақсы жігер керек, ынта керек деген сияқты. Ондай жағдайлар қазір сондай көпті емес. Сондықтан бірен-саран сол шығарып жүрміз, шығаратын жерінде. Енді мен ол өнді бір бағытта, екінші бағытта, ол бұлтырдан бері қолыма келіп жүргені осы маңайдағы қазақ ауылдар сол 90 жылдық тойларын жасап, атап өтіп жатыр. Ауылдардың сол үлкені бар, кішісі бар, бәрі жиналып. Енді бізде сол өзі ауылымыз Қаратал соның 90 жылдығын жасаймыз ба деп жүргенде, енді зерттей келсек 90 жылдан асып кетіпті. Сол бойынша мен 5-6 рет қалаға барып жүргенде облыстық мұражайдан біраз материал жинадым. Ауыл туралы, одан анау Қошан Жантілеуов туралы балалары кітап шығардым. Сол кітапты қарап шықтым, онда да біраз мағлұмат бар. Өйткені Алтыағаш пен Қаратал бір атаның балалары ғой, Құлек атамыздан. Сондықтан сол туралы біраз мағлұматтарды ашып алдық. Енді бір сүйенеріміз Уәп Латанов деген әкеміз дүниеден өтті. Мен әкеме қатарлас өсіп еді. Сол кісінің қолжазбалары бар, бірақ соны бір балалары сол бастырамыз. Мынау қолжазбадан түсіну қиын болады деп сол өздері сол осыны деген міне қазір бастыруда. Соны өздері де жарыққа шығарғысы келеді. Енді соны бастырмаса сол қолжазбаларында біраз мағлұмат алып, енді 100 жылдыққа Қаратал ауылының 100 жылдығы енді осылай бәрі дұрыс болатын болса 2026 жылы болады екен. Ең бірінші Көкшетау уезінен келген землемерлердің бәрі қазық қақпаны, сол Қараталдың шекарасын бекіткені бәрі сол 26 жылдан майдан бастылады. Сол енді алла жазса 26 жылға дейін бір сықыламыз ба деп ойлаймыз. Ауылдың қарттарынан сұрап, кейбір жағдайларды тағасын сондай материалдардың сол бәрін басын қосып бір кітап болып шығарсақ деген ойымыз бар. Бұл енді келешекте белгілі болады. Самат Қойшыбаевич, мынау енді осы кітабыңыздың ішінде жаңа айтып жатсыз, туған жерге, жастарға арналған, махаббатқа арналған өлеңдеріңіз бар деп, енді өзіңізге, көңіліңізге жақын бір өлеңізді оқып берсеңіз оқырмандарға. Кітаптың ішінде енді әртүрлі жағдайға жазылды деп айттым ғой. Соның ішінде көбіне көрсе әлгі абайды басын оқығаннан кейін сол адамгершілік қасиеттер туралы көп айтқым келіп жүрді. Сол енді ортамызда қазір қоғамда бір атақұмар сондай бір азаматтар болды. Кейбіреу сұрап тұрады атақты, кейбіреулер өтірік шынды бұрып алады әңгімені. Түптер шикі сонда бір құрбыларға шығарған бір ашына отырып жазған өлеңім еді. Бір құрбыма деп сол атағаным да сол. Бір құрбымды көрген саны ойға қалам, сылдыр бұлдыр мағына жоқ сөз жалаң. Алдағасы келеді барша жұртты, сенеді деп ойлайм екен бүкіл ғалам. Күні түні аңдығаны қысыр өсек, маздатарды естіген өксеп көсеп, төрелердің көзіменен құлағы болып, абырой атақ алу үшін құрған есеп.
өсекті елден бұрын ерте білу, түймедейді түйедей ғып, арзан құру, пайдасы тиер жерде арын сатып, бұл жалғанда жеңіл желпі өмір сүру. Қайыр сұрап жүргені бейшара болып, сыртқы көзге түсерін мау деп ойы да жоқ. Сауысқанның құйрығын байлаймын деп, әр шаруадан ептілікке дәмесі көп. Біреудің жақсысын иемденіп, өз аттарған болады кеуделеніп, мойнына түсе қалса ауыртпалық, сытылып шыға келер жеңілденіп. Танымайтын ортада болып жалын, шашатындай көрінер дүние малын. Ойлайын мекен сұрқиялық бір тамырын, бір тынарын, сезім мекен өзінізі алдағанын. Бәрінде бір қылығы қатты батты, зиялы қауым кітабына өзін сапты. Жұрт білмей ме жынды суға тойып алып, ес түссіз әр жерді сұлап жатты. Зиялының иесі болса қарсылық жоқ. Өмірбаяны сұйықтау тек сөзі көп. Нанын ғана тауып жүрген мұндай қулар жүрмесін жас буынға өнеге боп. Зиялылар халық үшін қызмет еткен, отан үшін өмірін қиып кеткен, менің дағы нағашы атам репрессия құрбаны боп нақақтан ажал өпкен, таңғаламын сол жандардың қатарынан қалайша осындайлар орын тепкен. Міне бұл енді бірінші блогы адамгершілік жайындағы бақлиятта. Енді екіншісі сол әлгі махаббат туралы деп айттық қой жаңа. Енді ұзақ әңгіме. Үшіншісі сол әлгі арнау туған күн тағысын тағы бір жақсы той шаралар болса сондайға бір арнаған өлеңдерім бар. Құрметті Самат Қойшыбайұлы, мынау біздің осылай шақыртуымызға келіп, бізге сұхбаттасып отырғаныңызға көптен көп рахмет. Алдағы уақытта сізге отбасыңызға амандық, басыңызға бақыт тілеймін. Осылай әрқашанда бізбен серіктесіп, жұмыс істеп, біздің іс-шараларға қатыса беріңіз. Өнеріңіз өрге жүзе берсін, қолыңыз әрқашан талмасын, қаламыңыз ұшқыр болсын. Мына енді алдағы уақытта өскелең ұрпаққа соңыздан еріп келе жатқан ізбасарларыңызға қандай тілек тілер едіңіз? Заман басқа, заң басқа деген сөз бар ғой. Қазіргі кезде осы қазіргі жастардың заманы мені көп ойландырады, көп толғандырады. Өйткені о заманда сонау қазақ хандығынан басылатын болса, қаншама қан төгілді, қаншама маңдай тер төгілді, осы ұланбайтақ жерімізді қаншама жаудан құтқарып, осындай бейбіт өмірге жеткізген сол ата бабалардың қалдырған артындағы сол осы байлығын біз осы күнге рұқсат алып жүрміз бе деген ой келеді. Заман біздің алдында болды, бізден үлкен ағалар әкелер, олар да сол бізге жол салып берді. Енді олардан алғанымыз біз кейінгі ұрпаққа соны жеткізе алсақ деген пиғылдамыз. Сондықтан қазіргі жастар қаншама міне қол жетімді нұсқалар бар, көп кітаптар бар, көп оқылымдар бар, солардың бәрін сол миына тоқып жадында сақтаса, сондай адамдардан, сондай жастардан жақсы азамат өсуі мүмкін. Сондықтан кейінгі балаларға сол осы тұрғыдан қарағанда ізденсе екен, жан-жағына қарап қоғамның жақсы қылықтарын үйренсе екен, көбіне шетелге қарай мойын бұрмай өзіміздің қазақи дәстүрімізді сол меңгерсе екен, соны әрмен қарай ұлғайтса екен дегендей пиғылдарым көп. Сондықтан жастарға айтарым, осы күні оң мен солды айыра біліп, келешек заманымыздың алға басуына, жалпы қазақ халқының алға басуына сол ықпалын тигізгенін жөн деп ойлаймын. Сондай бастамалар қажет бізге. Рахмет, Самат Қойшыбайұлы. Ал енді сіздерге мынау кітапхана қызметкерлері осындай жағдай жасап, бізді шақырып, кейінгі ұрпақтарға аз да болса бір ықпал етсек деген мәселе сіздер де жасап жатсыздар. Осы тұрғыда қарап сіздерге де сол істеріңізге жеміс тілейміз. Осындай жақсы кездесулер болып тұрса,
көп түкірсе көл болар дейді ғой. Соның бір пайдасы тиер деп ойлаймын. Сондықтан сіздерге осы тұрғыда қарағанда жетістіктерге жете беріңіздер. Жалпы мына ұжымдарыңызға береке бірлік берсін. Рахмет.